Түркияның оңтүстігіндегі Мугла курорттық провинциясында алапат өрт шығып, елді мекенге қауіп төндірді. Датча аймағындағы тілсіз жауды ауыздықтауға 6 ұшақ пен 10 тік ұшақ тартылды. Әзірге өрттің неден шыққаны белгісіз. Тергеу жұмыстары басталды. Естеріңізде болса, елде қазан айына дейін орманға кіруге тыйым салынған. Түркияның Мугла провинциясы 2 жылдан бері орман өртінен ең көп зардап шеккен аймақтың бірі болып есептеледі. 2021 жылы өртті сөндіруге Қазақстаннан 2 тік ұшақ жіберілген еді.